Сәлем, достар! Мен бүгін сіздерге түрлі ауруларға ем болып табылатын теңіз өнімі Витамарин Б плюс өнімін таныстыратын боламын. Бұл сіздерге қызықты болса, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Витамарин Б өнімі теңіз кірпісінің сығындысынан дайындалады. Теңіз кірпісі теңіздер мен мұхиттардың тұзды суларының қойнауында тіршілік ететін ерекше жануар. Оның көптеген түрлері қорқынышты тікенді түріне қарамастан, адамдар үшін мүлдем қауіпсіз. Теңіз кірпілері дәрумендер мен минералдарға бай құрамымен бағаланады. Оның құрамында калий, кальций, магний, мырыш, темір, фосфор, йод сияқты пайдалы минералдар және А, Е, Д витаминдері, Б тобындағы витаминдер көп мөлшерде болады. Ол сондай-ақ омега-6, омега-3 май қышқылдарының бай көзі болып табылады. Теңіз кірпі уылдырығы организмнен токсиндерді, зиянды заттарды кетіру қабілетіне ие. Міне, осындай теңіз кірпісінен дайындалатын Витамарин Б өнімі мынадай келесі ауруларда қолданылады: адамның миының жұмысын жақсартуда, жүйке жүйесінің ауруларын емдеуде қолданылады, қан қысымын және жүрек тамыр жүйесінің жұмысын қалыпқа келтіреді, тамырлардың серпімділігін қалпына келтіреді, инфаркттан кейінгі және инсульт алдындағы жағдайларда қолданылады, жыныстық гормондардың деңгейін қалыпқа келтіреді, холестерин синтезін төмендетеді, дене салмағын азайтуға көмектеседі, бауырды қалпына келтіреді, тері ауруларының алдын алуға және емдеуге арналған. Міне, осындай ағзамыз үшін пайдалы табиғи өнімді сіздерге ұсынамын. Ауырып ем іздегенше, ауырмайтын жол іздейік, достар. Егер бұл видеом сіздерге ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетейік. Сау болыңыздар!